Уйкудан оянып, хабар арнасын косқан алса, құрметті көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Эфирде жаңа күн бағдарламасы. 2 сағат көлемінде біз барынша пайдалы және қажетті ақпараттармен бөлісеміз. Сейсенбінің таңы көңілді және қызықты өтсін десеңіз, бізбен бірге болыңыз. Ендеше біз бастаймыз алғашқы кезек таңғы жаттығуда. Армысыздар, достар, бүгінгі таңғы жаттығу айдарында сізбен болады мен, Мақсат, және менің әріптесім Жасұлан. Дайын болсаңыздар, бастайық. Ал бүгінгі жаттығулар біз қолдарымызға және иықтарымызға арнаймыз. Ал енді алғашқы жаттығуымыз, екі қолымыз кеуденің алдында және әр жаққа қарай, артқа қарай сілтеп қол алмастырамыз. Әр жаққа қарай 10 немесе 12 реттен жасайсыздар. Келесі жаттығымыз біз тік тұрамыз, және екі қолымызбен әр жаққа қарай еңкейін. Әр жаққа қарай 10, немесе 12 рет еңкейін. Және соңғы жаттығымыз екі қолымызбен алғымен көтереміз, және екі жанымен қол түсіреміз. Осылай 10-12 рет қайталайсыздар. Осымен бүгінгі таңғы жаттығулар аяқталды. Келесі кездескенше. Жылдам дайындалатын тағам, яғни фаст-фуд денсаулыққа кері әсер ететіні сөзсіз. Сондықтан мұндай тағамнан бас тартқан абзал көрінеді, Гүлбаршын. Дұрыс айтасыз. Жаңа күннің аспаздары да таңғы асты жылдам дайындайды. Алайда аспаздың шебер қолынан шыққан тағамның пайдасы көл көсір. Сенімен 100% келісемін. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Манат. Сейсенбінің таңында бүгін қандай тағам дайындаймыз? Бүгін бізде сергектік коктейлі. Олай болатынымызда көп созбай, қасыңа барайық. Келіңіздер, бірге дайындайық. Біз көмектесуге дайынбыз, Манат. Қош келдіңіздер. Қош келдің. Салам алейкум. Салам алейкум. Қайырлы таң. Бүгін бізде банан, алма, жер жаңғағы, құлпынай тосабы және де сүт. Құлпынай тосабы және сүт деген кезде мен бір түрлі жаңағыдай күдікпен қарай бастадым да, мен бүйтіп әрірек тұрайын ба деп ойлап айтамын. Неден бастаймыз? Бананнан бастаймыз. Бананнан бастаймыз. Ашып, кесектеп тұрамын. Мен банан ашудың негізінде хас шеберімін. Чемпионмын мен банан ашудың. Банан өте қуатты адамға күні бойғы күш қуат сыйлайды. Кезіндегі адамдар бананды ертегі әлемінің жемісі деп атаған. Себебі дәм татсаң қарның тояды, әрі көп уақытқа дейін күш қуаттанып жүресің. Бүгінгі коктейліміз сергектік деп аталады. Сергектік коктейлі. Тұрасың қолыңды сермеп, алдыңнан шығады коктейль сергек деген сияқты. Бәрекелді. Бұл коктейль жалғыз таңертең ұйқыдан тұрып, мысалға асық бара жатқанда ішсе болады, және таңғы жаттығудан соң өте пайдалы. Спортшыларға бұны ішуге кеңес беремін. Демек біздерге ғой. Иә, бізге алманы айта кетсек, бұл әсіресе әйел жандарына өте пайдалы. Себебі бұны жиі қолданып, уақытымен қолданған әйелдер 17 жасқа дейін жасарады. Құрметті қыз келіншектер, естідіңіздер ғой. Иә. Алманы, яғни Қазақстанның, соның ішінде Алматының алмасын жеген әйелдер 17 жасқа жасарады, және неғұрлым алманы көп тұтынса, соғұрлым өздерінің ер азаматтарына сөйлемейтін болады. Солай емес пе? Иә, солай. Осы алма жеткілікті болады. Себебі алманың құрамында флавоноид және полифенол деген дәрумендер көп кездеседі. Ол жүректің жақсы жұмыс істеуіне көмек септігін тигізеді, әрі қартаю процесін азайтады. Мен өзім кітап оқығандай болып тұрмын қазір. Медициналық терминде айтылған кітап. Сіздің есіміңізді негізінде Манат емес, сіздің есіміңізді Ашшурбанипал деп қойдым. Не деген тонналық информация болды. Енді дұрыс айтып жатыр, Манат. Рахмет саған үлкен. Ал енді бананымыз, алмамыз дайын. Мынаны ыдысымыздың ішіне салайық. Бірінші бананымыз салайық. Бірінші банан салады. Мархабат. Ер адамның жолы бөлек.
Көрермендердің есіне сала кетейік, тағы да бүгінгі коктейліміз сергекті коктейль деп аталады. Оның құрамы банан, алматының қызыл алмасы, тұса. Міндетті алматының емес қой, жалпы алма. Енді дәл қазір біз алматының алмасы. Алматының қызыл алмасы, олайық болсын кеттік. Алматының қызыл алмасы. Жаңғақ. Банан. Керек жаңғағы, тосаптың қай түрі? Тосаптың құлпынай тосабы. Негізде кезгерген тосапты қоса беруге болады. Маған ұнаған құлпынай тосабы. Негізде әркім өзінің қалауына қарай тосап, неше түрлі тосаптар қолдана берсілді. Біздің қысқа азық десе де болады. Иә, көрдіңіздер, құрметті көрермендер, демек біздің манат құлпынайды ұнатады екен. Құлпынайды өте жақсы болады. Құлпынай тосабын қосамыз. Ал енді кезекте бұл алмамызды біз коктейліміздің бетіне себеміз. А, бетіне? Қазір салмаймыз ғой. Ал енді кезекте майдалап тұрғанына. Оның барлығын арнайы мынадай ыдысқа құямыз. Құрал сайман. Иә, құрал сайман. Арнайы коктейлімізге қажетті құрал жабдықтар. Жаңғағымызды не істейміз? Жаңғағымызды мен өткізіп қойдым. Күштен өткізіп қоямыз. Күштен өткізіп, оны бетіне себеміз. Кеттік онда. Өте тәбетті ашып, бәрі сергекті сыйлайды. Тастаймыз. Дауысқан да керемет. Таңғы би, таңғы жаттығу. Сергек деп отырмын. Сонымен енді ұстарымыз бар. Дайын болды, иә? Дайын, бетіне бет. Дайын болған коктейльдің бетіне. Бұл өзі... Төрт бұрыштап туралған алманы саламыз. Бұдан да майда болу керек сияқты ғой. Алма. Мен сәл ірі етіп тұрған. Еркек адамдарының бұл ірілік. Аузының диаметріне қарай. Банан, алмамызда ішіне сіңіп араласты. Грек жаңғағы өте қуатты, әр адамның ми қызметіне өте пайдалы. Бұны қасықпен жейміз бе? Қасықпен де болады. Былай іше берсе де болады. Былай іше берсе де болады. Иә, ол енді қоюлығына байланысты. Иә. Құрметті көрермендер, Манат мырза ұсынған таңертең түрлі адам ағзасына қажетті дәрумендерге толы сергектік коктейлі осыменен дайын болды. Күнде осындай коктейль күнде деме күнара мысалы дайындап ішсеңіздер, онда күн ұзаққа кешке дейін сіздер сергек жүресіздер. Сондықтан да осындай коктейль дайындаңыздар. Ас болсын, атайын. Астарыңыздан да болсын. Бауыр ағзамыздағы стратегиялық маңызы бар мүше. Оның жұмысындағы кемшіліктер ағзаның жұқпалы ауруға төзімділігін азайтады. Сол себепті бауыр ауруларынан сақ болу керек. Түрлі майлы, ащы, тәтті тағамдар бауырдың қызметіне қауіп төндіреді. Сондықтан ішкен асыңызға мән бергеніңіз жөн. Өкінішке орай, бауыр ауруларынан жапа шеккен науқастардың саны өткен жылмен салыстырғанда көп. Кейбір адамдар дерт асқынған соң ғана дәрігерге жүгінеді. Мәселен, С гепатиті өте қауіпті дерт. Күнделікті дәрігердің берген нұсқаулығына сай емделуді қолға алумен қатар майлы тағамдардан бір жолата бас тартқан дұрыс. Жылдам шаршау, әлсіздік, беймезгіл ұйқы, тәбеттің бұзылуы, оң жақ дененің ауырлауы, терінің қышып қозуы, жиі суық тию бауыр ауруының негізгі белгілері. Ауру белгілерін сезінген жағдайда бірінші кезекте дәрігерге жүгініңіз. Оның алдын алу үшін табиғи өнімдерді қолдану керек. Осы ретте түрлі сусындарды да ұмытпаған жөн. Мәселен, шұңғыл ыдысқа пияздың қабығын майда бөлшектерге бөліп ұсақтаңыз. Газға қойып 15-20 минут қайнатыңыз. Пайда болған сарғылт түстес тұнба бауырды алдын ала инфекциядан залалсыздандырады. Адам баласы психологиялық деңгейде өзін өзі кез келген аурудан сақтандыра алады. Мен ауырмаймын деп жиі қайталау керек. Бірақ бұл аздық етеді әрине. Ауырмайтын жол іздеп, өзіңізге зияны тиетін майлы, тәтті, жартылай шикі тағамдардан бас тартқан абзал. Адам бойындағы әлдеқандай әлсіздікті жеңу үшін ең алдымен өзін өзі жеңу керек. Бауыр ауруларының алдын алуға бақ-бақ жұмышақтың қайнатпас табылмас ем. Бұл өсімдіктерді көктемнің шуақты күндері теріп алып, күн сәулесіне кептіріп қойыңыз. Кепкен жұмышақты сабағынан арылтып қайнатыңыз. Дайын болған емдік сусынды күніне 2 рет ішу керек. Бауыр аурулары өте қауіпті. Науқас мұндай дерттің алғашқы нышандарын сезінген сәтінен бастап дәрігерге қаралуы тиіс. Бауыр ауруларын, әсіресе С гепатиті ауруын жасөспірімдер қан құю кезінде жұқтырып алады. Ал мұндай дерттің алдын алу үшін жеміс-жидек, көкөністерді тұтынған дұрыс. Дәріханаларда бауыр ауруларына төтеп берер пайдалы шайдың алуан түрі сатылады.
Бауыр саулығын сақтап қалу үшін де күнделікті ас мәзіріне рафинатталмаған сұйық май, пісте, күнжіт, жаңғақтар, соя өнімдері, теңіз балдырлары мен қарбыз, балықты қосыңыз. Үй жағдайында қолдан жасалған қияр сығындысынан шай әзірлеп ішіңіз. Бал бауыр мен өт жолына өте пайдалы. Сондықтан балды жылы суға араластырып ішуге болады. Екі ас қасық балды жылы суға араластырып ішкен соң бауырға грелка басуды ұмытпаңыз. Лаура Қуанышева, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Әдемі гүл шоғын жасауда үлкен өнер көрінеді. Айтпақшы, гүл шоғына кезгелген гүл сала салуға болмайды. Дұрыс айтасыз. Флорист мамандардың айтуынша, гүл шоғындағы әр гүлдің айтар ойы болуы тиіс. Сәнді һәм әдемі гүл шоғын қалай жасау керек? Қандай гүлдерді байланыстырған абзал? Аталмыш сауалдарға жауап іздесеңіз, бейне материалға назар аударыңыз. Туған күн, мерейтой немесе жақындарыңыздың өміріндегі ең бір маңызды күнде гүл сыйлап қуантқымыз келетіні рас. Ал біз гүл таңдай білеміз бе? Негізі гүлге қарап сыйлаған адамның мырза немесе сараңдығында білуге болады екен. Ал гүлді сыйлайтын адамның жасына, мінезіне, талғамына сай таңдағанымыз дұрыс. Ежелгі шығыстың тарихына сүйенер болсақ, бұрынғы кезде гүл сыйлағанда қою түстерін күздің немесе қыстың суық сұрлы күндерінде жарқын жалынды түстерді жазда көктемде сыйлайтын болған. Досыңызға немесе сүйіктіңізге гүл сыйларда жақсылап ойланғаныңыз жөн. Себебі сары гүлді жүрегіңізді жаулаған жанға беруге болмайды. Ол әдетте достықтың белгісі. Негізі сарғыш немесе ақ гүлді жақсы көңілге үшін туыстарыңызға да сыйлауға болады. Күндей нұрлы жеңгелеріңізге, жақын құрбыларыңызға осындай сарғыш түсті гүлдер сыйлаған сондай жарасады. Гүлді сыйға алған адамның көңілі еріксіз көтеріліп, сіздерге деген ықыласының артары сөзсіз. Әдетте әйел адамдарды гүлге теңеп жатады, себебі олардың бойларында жапырақтың жеңілдігі, гүлдің нәзіктігі бар. Арулар гүл сыйлайтын жігіттерді романтиктерге де балайды. Ал гүл сыйлауда бір құшақ емес, бір тал гүл сыйлай білуде әдептіліктің белгісі деседі. Әдетте гүл сыйлай білеміз бе деген сауалға біз сатушы кеңесшілердің кеңесіне сүйенетінбіз. Айта кетейік, бір тал раушан гүлін нәзік қыз балаға сыйлаған жарасады. Гүл шоғырын алуға асықпаңыздар, өткен ол тым салтанаттылықтың белгісі. Нәзік қыз баласын көбіне раушан немесе қызғалдақтарға теңеген қызыл түсті гүлді жүректеріңізге жақын асыл жандарға сыйлай аласыздар. Мүмкін асыл жарларыңызға, мүмкін аяулы аналарыңызға. Егер әріптесіңіздің талғамын әлі зерттеп үлгермеген болсаңыз, түрлі гүлден топтама жасап алуыңызға да болады. Осы орайда қыздарға бір кеңес бере кетейік. Егер ер жігіт сізге бақыт гүлін, яғни хризантеманы сыйласа, онда оның сараң екенін біле беріңіз. Негізі раушан гүлін гүлдер патшасына балайды, бірақ оның өзі екінің біріне ұнай бермейді екен. Негізінен нарғы заманында ысырапшыл болмағанда дұрыс. Әдетте мәрт көңіл жігіттер қыздарды таңғалдыру үшін бір құшақ гүлдер сыйлап жатады. Негізінен ең әдемісі бөлме гүлдер деп айтсақ болатын шығар, өйткені су ойып, баптау әрине қыз баланың жанын жадыратар сөзсіз. Бөлме гүлдерінің де өз тарихы бар, бірақ олар гүл шоқтарына қарағанда бөлмеңізге ұзақ уақыт сән беріп тұрады, жақсылап суарып баптасаңыз болғаны. Ал егерде сізге сыйлаған тірі гүлдердің ұзақ уақыт сақталғанын қаласаңыз, су құйылған құмыраның түбіне қант салыңыз, кейде минералды су құйсаңыз да гүлдер қаз қалпында ұзақ сақталады. Құрметті көрермендер, мен бүгін гүл салонынан көп гүлдің ішінен осындай нәзік раушан гүлдерін таңдап алдым. Анамды құттықтауға асықтым. Сіздерде жақындарыңызды күнде болмағанмен кейде гүл сыйлап қуантып тұрыңыздар. Марал Сатқанғалиева, Михаил Волобоев, хабар Жаңа Күн. Бүгінгі таңда спортқа ден қойып салауатты өмір салтын ұстанатын адам көбейді. Иә, осы орайда біз әр бағдарлама сайын көрерменді спорт түрлерімен таныстырып жүрміз. Бүгін бұл дәстүрді әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір студия мейманы спортшы Жанат Құрманбаев пен бірге панкратион атты спорт түрі туралы әңгіме өрбітеміз. Қайырлы таң, Жанат. Қайырлы таң, Жанат. Қайырлы таң. Сонымен панкратион қандай спорт түрі? Және оған бүгінгі таңда қызығушылық қандай? Бүгінгі таңда бұл өте сұранысқа ие спорт түрі. Өйткені жас өспірімдер,
бәрі қызығушылық танытады. Сондықтан бұл ережесіз жекпе-жек спорт түрі. Бәрекелді. Сіз панкратионға қатысу үшін, сіз күреші де, боксшы да, каратист те болуыңыз әбден мүмкін ғой? Мүмкін. Кез келген шығыс жекпе-жектерін меңгерген спортшы. Соның бәрін, бұл аралас жекпе-жек. Содан кейін бұның бәрі соның ішіне кірер. Соның бәрін қолдана білу керек. Ал мысалы, кез келген спорттың түрінде, спорттың кез келген түрінде пайдамен қатар қауіпті болады дейсің. Иә, қауіп қатер бар ғой өзіне, әр қайсысына. Қаншалықты қауіпті? Бұл қаншалықты қауіпті? 100%-ның 70%-ы. Қатер бар. Қаншалықты? Яғни қауіп бар. Өйткені бастан соққы аласыз. Денеңізге тиеді. Әртүрлі әдістер қолдану мүмкін, жақсы болуы мүмкін. Бұрынғанау мүмкін деген. Уақытылы жер дұрып үлгермесеңіз, қолыңызды да сындырып жіберуі мүмкін. Әртүрлі кепілдік жасап. Иә, кепілдік жасап. Ал спорттың осы түрімен қыз балалар айналса ма? Бізде айналыспайды. Себебі бірақ шетелде айналысады. Шетелде UFC деген федерация бар. Сол жерде қыз балалар шығады. Себебі мен біріншіден естіп отырмын. Ары қарай түсініп келгенде бұл жекпе-жектің бір түрі болып шықты. Аралас түрі. Иә. Яғни кез келген жекпе-жектердің түрлерінің ережелері әбден араласып сабақтасып кеткен спорт қой. Бұл жерде негізінде күрес сияқты жамбас қалып лақтырып та жіберуге болады. Бұл жерде соққы жұмсауға да болады, жолдауға болады. Бұл жерде әртүрлі әдісті қолдана беруге болады. Солай емес пе? Иә. Спортсменнің өзінің ойлау қабілеті, қаншалықты соның бәрі меңгерген, қаншалықты қолдан алады соның жаңағы кездесу барысында. Оркестрдегі барлық аспапта бірдей ойнай алатын адам болу керек дейсіз ғой, музыка тілімен айтқанда. Түсінікті. Ал бірақ бір бөлімі, бір раунды қанша уақытқа созылады панкратионға? Және қаншауы бар негізі бөлімі? Үш минуттан болады. Үш минуттан қанша? Төрт раунд болуы мүмкін. Төрт раунд болуы мүмкін. Келісім бойынша ма, жоқ қалай? Келісім бойынша. Халықаралық стандартқа бір сай ереже бар ма? Ереже бар. Иә. Бұл 6 раунд болуы мүмкін. 6 раунд. Демек, кәсіби панкратионда 6 раунд 3 минуттан. 3 минуттан. Иә. Ал енді оны қазылар алқасы шеше ме? Қайсысы жеңіске қол жеткізіп немесе керісінше жеңілгендігін? Жоқ, әлде мысалы өзім жеңілдім деп. Өзіңіз жаңағы жеңілген адам жер дұрса, жер үшіне тұрса, болмаса ұпай санымен. Ұпай санымен. Бәрекелді, Жанат Мырза, бағдарламамызға келіп, өте бір сондай пайдалы мағлұмат бергеніңіз үшін мың алғыс. Сізге тек қана сәттілік тілейміз. Сіздерге. Сәлем, достар! Үй жануарлары адамның айырылмас дос екенін баршамыз білеміз. Бүгін үйде мысық асыраған дұрыс па, әлде бұрыс па деген сауалдар төңірегінде жауап іздейтін боламыз. Дәл сол сияқты мысықты өте жақсы көремін деушілер бар болатын болса, оны ұнатпаймын деушілер де жеткілікті. Жалпы ғалымдардың зерттеулері бойынша үйде мысықты асыраудың пайдасы зор. Себебі табиғаттың тылсым сырларын қауіптілікті ең бірінші болып сезінетін үй жануарлары. Жер сілкінісі, ауа райының өзгерісі болар алдында сезімтал үй жануары мысық пәтердің қабырғаларын тырнап, өз-өзінен пырылдай бастайды. Ауа райы бұзылар алдында бұл сезімтал жануар пәтерді әрі-бері кезіп дамыл таппайды екен. Мысықтың адамға деген бауырмалдылығы пендені түрлі дерттерінен де айықтырады екен. Себебі бұл жануар адамның ауырып тұрған тұсын бірден сезіне алады. Құрметті телекөрермендер, естеріңізде болсын, мысыққа да адамның мейірімі, махаббаты, жылуы қажет. Медициналық сараптамалар бойынша үйде мысық ұстау гигиеналық нормативтерге қарама-қайшы болып келеді. Себебі мысықтың езуіндегі микробтар адамға кері әсерін тигізуі мүмкін. Италиядағы Верона университетінің ғалымдары жас кезінен мысықты үйлерінде өсірген адамдарға қарағанда, егде жасқа келгенде бұл жануарды ұстауға бейімделгендердің үй жануарына аллергиясы көбірек пайда болатындығын айтады. Үйде мысық асыраған әрине жақсы, мысықтар адамға келетін кез келген қауіпті сезіне алады. Алайда мысықтың үйді ластауы, тынышсыздығы адамға жайсыз тиеді деп ойлаймын. Мысықты үйге асырайтын жандар жануарды жиі жуындырып тұрулары қажет. Себебі мысықтың жынінде жануардың өзіне ғана тән қайызғақтары болады. Қайызғақтар үй атмосферасына таралса, отбасы мүшелері түрлі ауруларға шалдығуы мүмкін. Зерттеушілер үйде мысық ұстап, бірақ жатын бөлмеге кіргізбесе, оның қайызғағына аллергия болмауы мүмкін дегенді айтады.
мысық. Ол да бір жануар, бір жаны бар. Біздің үйдің мүшесі. Ол болмаған кезде ойлай алмаймын жоқ деп. Біз үйде жүргенде оны іздеп тұрамыз. Әрине, мысық адам баласына пайдасын мол тигізетін үй жануары болып табылады. Қазіргі таңда мысықты өзіне дос еткен жандар да аз емес. Әсіресе егде адамдар үй жануарларын ұстауды жөн көреді. Ұйқысыздық кезінде адам мысықтың жанына жатып, көз ілуге тырысса, тез мызғып кетуге мүмкіндігі бар. Ұнайды, кішкентай балалар сияқты. Ойнаймыз, біз больницаға бір жерге барғанда бірге алып барамыз, сумкасына салып ап. Мысықты үйде асырайтын жандар оның тазалығын қадағалаумен қатар ветеринар дәрігердің қарамағына тапсырғандарды жөн. Себебі үй жануарының денсаулығын қадағалау отбасы мүшелерінде қауіпті дерттерден сақтандырады. Лаура Қуанышева, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Спорт туралы әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен хула-пуп сонау 1958 жылы қолданысқа енген шеңбер тәріздес спорттық құрал. Бұл құралды Ричард Кнер есімді өнертапқыш ойлап тапқан екен. Хула-пупта алғаш рет мектеп оқушылары сынап көрді. Ал бүгінде бұл құрал әлемге кеңінен танылып отыр. Хула-пуппен қандай жаттығулар жасауға болады? Жалпы аталмыш құралдың тиімді тұсы қандай? Бұл тақырыпты біздің тілшілеріміз жалғастырсын. Заманауи спорттық тренажерлардың пайда болуына байланысты құрсау шеңберді, яғни обручты қолданушылардың қатары азайғаны рас. Арқа бұғана, жұлын, белдің шынығуына жақсы ықпал ететін құрсау шеңберінің жүректің қызметін жақсартатынын екінің бірі біле бермейді. Артық салмақпен күресіп, түрлі диеталардан арықтаудың шешімін таппай жүрген жандар үшін құрсау шеңбері таптырмас құрал. Онымен тек белді ғана емес, қол аяғыңызда іске қоса отырып жұмыс істей аласыз. Алайда арықтау мақсатында құрсау шеңберін қолданатын болса, міндетті түрде күніне 12-ден кем дегенде 5 рет бел және аяқ қолыңызбен айналдыруыңыз шарт. Обручты артық салмақ қоспау үшін тамақтан кейін жарты сағаттан соң қолдану керек. Құрсау шеңберімен жұмыс жасағанда дененің іш бұлшық еттері, арқа омыртқасы, жамбас бұлшық еттері жұмыс жасалады және де аяқ бұлшық еттері жұмыс жасайды. Құрсау шеңберін пайдаланғанда біздің беліміз қалпына келеді және бұлшық еттеріміз, дене бұлшық еттері тартылады. Құрсау шеңбері пресс шығаруға арналған құрал. Күнделікті қолданып жүрген адамда өз-өзін қорғауға деген бейімділік пайда болады. Бала құрсау шеңберін 7 жасынан бастап қолданса болады. Бал кезінен аталмыш құралмен достасқан баланың денсаулығы әлде қайда жақсы болып өседі. Кез келген қимыл қозғалысқа жылдам әрі биге икемді болады. Құрсау шеңбері бұл жалпы қыз баланың дене бітімін реттеуге арналған, оны гимнастикаға да жаңағы спортта пайдалануға болады. Ол жаңағы іштің, жаңа арқаның, жамбастың бұлшық еттерін, аяқтың бұлшық еттері жұмыс жасайды бұл кезде. Барлық бала кішірек кезінен спортпен айналысатын болса, оны дене бітімі бәрі дұрыс болады. Көптеген арулар құрсау шеңберін қыпша белдерін шығару үшін қолданады. Алайда оны арқа аяқ қолмен айналдырудың пайдасы айтарлықтай мол екендігін біле бермейді. Ол целлюлит, арқа құрыспасы іштегі артық майды кетіруге үлес қосады. Барлық хореограф, мен ойлайым, жас кезінде болса да, немесе кейіннен болса да, обручтың пайдасы өте көп. Сондықтан барлық хореографтың міндетті түрде қолданады деп ойлаймын. Денеңіз сезімтал болса, пластинадан жасалған жеңіл құрсау шеңберін таңдағаныңыз жөн. Жас ерекшеліктеріне сай жасалған темір, массаждық, резеңке шеңберді арнайы спорттық жабдықтар сатылатын дүкендерден таба аласыз. Құрметті телекөрермендер, құрсау шеңберді пайдалана отырып, қан айналым жүйесінің қызметін жақсартып, тыныш жолдарын ашуға болатынын жадыңызда ұстаңыз. Таңғы жаттығуды құрсау шеңберін қолдана отырып жасауға кеңес береміз. Лаура Қуанышева, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн.
Жапониялықтар көрінбейтін пойыз жасауды көздеп отыр. Пойыз құрамы жартылай шағылыстыратын материалмен жабылады. Соның арқасында көзге көрінбейді екен. Бұл жобаның авторы Казуэ Сэдзима есімді сәулетші. Оның айтуынша, пойыз ішінде жолаушылар өзін үйде жүргенде сезіну үшін барлық жағдай жасалады. Қоршаған ортаға 100% еніп кететін пойыз 2018 жылы жарыққа шығады, дейді сәулетші. Біз естіген әлемдік ақпарат дәл осындай, ал қазір бейнематериалға кезек береміз. Түрлі түсті теледидар, компьютер мен смартфондардың саны артқан сайын адамзат баласының көру мүшесіне айтарлықтай салмақ түсе бастады. Көзінің көруі нашарлағандардың көпшілігі амалсыз көзілдірік киюге мәжбүр. Дегенмен, көзілдіріктерді линзаларға алмастырып, жағдайдан шығудың жолын іздегендер жетерлік. Линзалар таңдауда ескеретін ерекшеліктер мен пайдалану ережелері жайлы білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Көзілдіріктерді контактілі линзаларға алмастырудың айтарлықтай артықшылықтары бар көрінеді. Дегенмен, бұл олардан үзілді-кесілді бас тарту деген сөз емес. Көз қарашығының үстіне орналастырылатын мөлдір қабықшамен кез келген қимылды жасай беруге болады. Ол көзілдірік секілді түсіп кете бермейді, қыста буланбайды, сондай-ақ оның бар жоғын айналадағы адамдар бірден аңғара қоймайды. Менің көзімнің көруі нашар, сондықтан мен линзалардың көмегіне жүгінуге мәжбүрмін. 7 жылдан бері көзге арналған арнайы қабықшаларды пайдаланамын. Бұрындары көзілдірік тағатынмын, бірақ ол ыңғайсыздық тудырғандықтан линзаларға көшуді жөн деп таптым. Қазір мен түссіз линзаларды қолданамын. Таңертең таққан линзаны кешке ұйықтар алдында міндетті түрде шешу керек. Линзамен ұйықтау көздің көрмей қалуына себепші болуы мүмкін. Қазір 1-3 айға берілетін қабықшалар көп. Дегенмен офтальмологтар күн сайын ауыстырылатын линзаларды сапасы әрі қауіпсіздік жағынан да жоғары қояды. Линзалардың негізгі қызметі көзілдірікті алмастыру болғанымен, оны өзге де мақсаттарға пайдаланатындар жетерлік. Тіпті көру жүйесінде ақауы жоқ жандарда сан алуан декоративті линзаларды сәндік үшін тағалады. Декоративті линзаларды таққанда да тазалық басты орынға қойылады. Олардың ешқандай зияны жоқ. Бастысы, барлық ережелерді сақтау керек. Олардың көмегімен көзіңіздің түсін ауыстыруға болады. Түстен бөлек, тіпті суреттер бейнеленген линзалардың да түрі көп. Оларды crazy деп атайды. Түрлі түсті көз қабықшалары күнделікті өмірде пайдаланылса, crazy линзалар тематикалық кештерде сұранысқа ие. Мамандардың айтуынша, ғаламтордан линзаларға тапсырыс беру өзіңіз үшін қауіпті. Қандай жағдай болмасын, ол дәрігер офтальмологтың ұсынған кеңесіндей болмайды. Сондай-ақ, қандай линза таңдасаңыз да, тазалықты бірінші орынға қоюыңыз шарт. Линза әрбір адамға жеке ұсынылатындықтан, өзіңізге ғана арналған көз қабықшасын өзгенің пайдалануына жол бермеңіз. Көз адамның қоршаған ортаға қарайтын терезесі. Жанарымызға жанашырлық танытайық. Абай Түзелбай, Нұрлан Досмағанбетов. Жаңа күн. Музыкалық аспап жанға ләззат, жүрекке жылу сыйлайды. Оның рас, Гүлбаршын. Әр бағдарлама сайын көрерменді сан түрлі аспаптармен таныстырып жүрміз. Дәл қазір үрмелі аспаптар әлеміне сапар шегеміз. Ал бұл істе бізге студия мейманы Нұрсұлтан Бектенов көмекші болады. Қайырлы таң, Нұрсұлтан. Студияға қош келдің. Жалпы үрмелі аспаптардың ерекшелігі қандай? Ең басты жаңағы үріп тартамыз. Үріп тартамыз. Ол үшін жақсы денсаулық керек. Жақсы дем керек. Жақсы дем керек. Үрпе керек, тынсалу жүйесі жақсы жұмыс жасап тұру керек. Солай емес. Нагабой үрмелі аспабын мен бірінші рет көріп отырмын өз басым. Сол алып келген екенсің, енді осы жайында айтып берсең. Бұл аспап Қазақстанда енді дамып жатқан аспап. Қазіргі Қазақстандағы класы өте сапалы. Темір Таңатар деген үлкен профессор ағаларымыз осы Нұралиев. Иә, Тікешев Нұралиев. Айгүл Қайыржанқызы Габдуллина да мысалы Ахметжанов атындағы мектептің музыка бөлімінің меңгерушісі болды. Сол ол кісі де бар. Осы габой аспабының маманы емес пе? Аха. Жалпы қазақ еліне габойды алып келген Тікешев Темір ағайымыз және Таңатар Нұралиев ағайларымыз алып келді. Яғни габой өнерінің Қазақстанда негізін салған ұстаздар. Бәрекелді, дұрыс. Айта беріңіз. Бұл габой деген аспапты неше жастан бастап үйрену керек балаларға? Жалпы музыка әлеміне, осы үрмелі аспаптар әлеміне келген кезде, егер бірінші сыныптан барсаң, ол кезде блокфлейта деген аспап болады. Жалпы бәріне кішкентай ғана ағаш сабызғы. Аха. Содан бастайды. Сосын өсе келе ол баланы жаңағы
Ар инструментке өзінің икеміне қарай жүреді. Бірінші класс деген ол неше жас сонда? 6 жас. Кәдімгі 6 жас мектепке баратын болады? 6 жастан 4-ші сыныпқа дейін, яғни 19 жасқа дейін, е? Аха, 9 жас. 9 жасқа дейін бала блок флейте тартады гүлбаршын. Одан кейін ол жаңағыдай тромбон болуы мүмкін. Ол труба, трампет болуы мүмкін. Саксофон болуы мүмкін. Кларнет болуы мүмкін. Ағылшын рожогы болуы мүмкін. Габой болуы мүмкін. Тағы басқа үрмелі аспап болуы мүмкін. Соған өзінің икеміне қарай, физиологиялық мүмкіндігіне қарай бөліп беретін болады. Солай емес пе? Бәрекелді. Сіз өзіңіз, мен қателеспесем, Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияның студентісіз. Қазіргі уақытта консерваторияда екінші курс. Олай болатын болса, сіз Габойды әкелген екесіз. Өзіңіз мінекей Темір аға Кишевтің шәкірті екесіз. Габойдың бір әдемі үнін еститін кезде келген сияқты Гүлбаршын қалай ойлайсыз? Иә, мен де тыңдағым келіп отырсам. Бәрекелді Ахмет Қуанұлы Жұбанов. Қарлығашты білмейтін сірәді қазақ жоқ шығар. Көптен көп рахмет сызылғыдай сызылған осынау әдемі аспаптың үнін естірткенің үшін. Мінекей студияға келіп, қонақ болған үшін де мұны алғыз. Әр күнің сәттілікке толы болсын. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, бағдарламаны әріптестер ары қарай жалғастырады. Ал біз жарты сағаттан соң қайта ораламыз. Хабар арнасы міндетті түрде қосулы болсын.